Банағы свет мына жерде тұр. Генератормен, как положено. Жалпы Индияда бәлең мыңдаған осындай студиялар бар дейді. Декорацияны осы КамАЗдан тасып жатыр. Осы КамАЗдың артын толған барлығы свет, анау мынау сондай заттардың барлығын осы жігіттер бағанадан бері тасып жатыр. Осылар құрып болғаннан кейін, декорация бәрі дайындалғаннан кейін түсірілім басталады. Бүкіл кісілер деген жаман ақылдасып жатыр. Проблема мен болып жатырмын мына жерде. Себебі мен ертең келгім келмей тұр. Олар айтып жатыр. Аграның қасына, менің хостелімнің қасына келеді, түсіреміз. И содан кейін кетеміз. Оған мен келісіп тұрмын. Келсін, бір сағатта түсіп тастасын, кетіп қалсын.